Ассалаумағалейкум, бауырлар, қалайсыздар, жақсыздар ма? Ал, бауырлар, в общем, үйдеміз. Так, кешегі ұтқан 11 жылғы Камриіміз, сосын 14 жылғы 50-лік Камриіміз тоже. Екеуінің, в общем, банкке барып ақшасын салып келдік. Қазір, Аллах қаласа, доставкасының ақшасы, мынау покупканың ақшасы да, машинаның общий total. Америкадан көлік алудың бір ыңғайлысы: машинаның бағасын төлеп тастайсыздар. Сосын бір айдан кейін келген кезде доставканың ақшасын асықпай төлесеңіздер болады. Міне, мысалы, 2011 жылғы Камри кешегі 2250 долларға ұттық. Ну, 500 доллар, в общем, аукционный сбор, анау мынаумен 2900 долларын пока төлеп тастайды. 3000 доллар, 1 200 000 теңге ма, қанша, 1 300 000 теңге төлеп тастайды пока. И дальше доставканың ақшасын келгеннен кейін төлейді. Міне, как положено, осылай через Халық банк свифт переводпен жібереміз, бауырлар. Так, екіншісі мына, мысалы, тоже 50-лік Камриіміз, 2014 жылғы, 5600 долларға ұттық. Там аукционный сборы бар, документтердің, транзакцияның, переводтың несі бар. В общем, 6600 доллар қазір оған төлеп тастаймыз тоже Нью Йоркқа. Неге осылай бөліп төлесек болады, бауырлар? Возможность бар, машинаның бағасын төлеп тастайсыздар, Грузияға келгеннен кейін қалған ақшасын төлейсіздер. Мына кешегі ұтқан 50-лік Камриіміз осындай минимальный повреждениемен, осылай, в общем, бәрін қарап отырасыздар. Так, сосын, бауырлар, как положено, бізде мына жақта неде, біздің компанияның ыңғайлысы, біздің да, біздің компанияның ыңғайлысы, мысалы, мынау менің өзім алдымдағы толған көлік, көрдіңіздер, көрсеттім сіздерге. Осылай «Отследить мой заказ» деп кіресіздер, например, и қай жерде келатқанын, қалай қалай, мысалы, бәрін көріп отырамыз да. Мына көліктің, мысалы, аукционнан 14 февраль күні ұтып алдық. Міне, заказ оформлен. Сразу 15 күні шығып кетті складқа, 4 күнде складқа жетті. Міне, 19 күні складқа жетті. И, мысалы, осылай аукционда тұрған фотосы мынау. Мысалы, водитель машинаны алып кетеді, водитель машина алып кетеді де, осылай фотоға түсіреді, мысалы, міне, алып бардым деген сияқты да. Осылай астын, катализаторын, бәрін түсіреді. Сосын складқа келеді, складчиктер фотоға түсіреді. Міне, полный отчет, короче, машина қандай, не состояниеде деген сияқты. В общем, полный осы жерге жазады ғой, қай жерде кетіп жатыр, бәрін көрсетіп отырады. В общем, картаны сіздерге жіберіп қоямын, осыны слежка жасап отырасыздар өздеріңіз. Қазір жарты жолға келіп тұр почти склад, и құдай қалды, уже ар жағынан, иншалла. Солай, бауырлар, Америкадан заказ смело. В общем, қазір бұрынғыдай емес, ешқандай қорқынышты ештеңе жоқ, заказ жіберуге болады смело. Ал, бауырлар, біз көлік қарап отырып, қазір кешке аукциондар басталады.